Асыға аптыға далаға жүгірдік. Жер сілкінісінен кейін дереу қауіпсіз орынға шыққан Алматы тұрғындар осылай дейді. Жер қозғалған кезде тұрғындардың бірі үйде, енді бірі жұмыста болған. Қалалық полиция департаментінің хабарлауынша тәртіп сақшылары күшейтілген жұмыс кестесіне ауыстырылды. Қоғамдық тәртіпті 2000-нан астам тәртіп сақшысы қадағалайды. Төтенше жағдайлар департаменті мен құтқару қызметі ғимараттардың бүлінуін анықтап жатыр. Әуежай мен темір жол қалыпты режимде істеп тұр. Аяқ сезмеген сразу апаларды алып далаға шықтық. Қорқтым әрине, екі қызым үшін қорқтым. Паспорт удостоверение бәрі всегда бізде полткада тұрады. Первая помощь, сосын мынандай қатты жерлерде тұру керек. Біле легкие толчки. Алғашында жеңіл ғана дір ете түсті. Спортзалдағы балалар ойнап жатқан болар деп ойладым. Содан соң гүрсете қалды. Үрейленіп кеттім.